Баршаңызға сәлем, сіздермен мен Бақтыөлет, және бүгінгі видео сабақта біздер present continuous жағының passive voice-ның жасалу жолына тоқталатын боламыз. Бұл видео сабақ алдыңғы негізгі видео сабақтың жалғасы. Егер негізгі видео сабақты көрмеген болсаңыз, міндетті түрде оған өтіп, бірінші толық passive voice-ның не екендігі жайындағы түсінікті үйреніп алып барып, осы видео сабаққа көшуіңізді мен рекомендовать ететін боламын. Жақсы, олай болса сабаққа оралайық. Бірінші, present continuous жағының passive voice-ын жасалу жолы дәл басқа етістіктердің passive voice-ларын жасалу жолына ұқсас to be plus verb 3. Бірақ басты айырмашылығы бұл бізде әлбетте міндетті түрде being сөзінің қосылуы. Алдымен сабаққа кіріспес бұрын алдыңғы негізгі сабақтағы бір маңызды ережені қайталап өтейік. Object. Object дегеніміз не? Ол бізде толықтауыш, яғни іс-әрекетті қабылдап алушы. Яғни іс-әрекет бізде не болады әрдайым? Объектіге бағытталады. Яғни нысана сол іс-әрекетті өзіне қабылдап алады. Жақсы. Енді present continuous-та жасалу жолының формуласы бізде келесідей. Am, is, are, одан кейін бізде being сөзі, сосын бар verb 3 не болмаса verb ed болу керек. Мысалы, дәл қазір сіздерге қарапайым active voice-ақ сөйлемді айтып көрейін. You are watching my video right now. Я, сіздер дәл қазір менің видеомды көріп отырсыздар. Дәл осы сөйлемдегі біздер не істейміз керек? Ең бірінші іс-әрекет орындаушы затесін, ол бізде you сөзі. Ал етістік are watching, ал бізде нысана my video. Яғни сіздер менің видеомды көріп отырсыздар. Енді дәл осы жерде мен не істеймін? Нысананы тауып алуым керек. Нысана, яғни бұл бізде объект, object. Соны сөйлемнің басына шығарып, мен present continuous-тағы passive voice-тың сөйлемін жасауым керек. Олай болса, оны қалай жасаймын? Бірінші, my video деген сөзді сөйлемнің басына шығарамын. Одан кейін to be, am, is, are. Одан кейін being кетеді. Одан кейін watched, My video is being watched right now. Is кетті, being, одан кейін watched. Көрдіңіздер ме? Дәл, менің видеом дәл қазір қаралып жатыр. Яғни қаралынып жатыр. Кімдердің арқасында? Сіздердің арқаларыңызда. Дәл осындай ырықсыз етістегі сөйлемді жасау үшін біздер дәл экранда көрсетілген формулаға салуымыз керек. Present continuous-та. Мысалы, he is fixing my car. Ол менің көлігімді дәл қазір жөндеп жатыр. Видеоны паузаға қойсаңыздар болады. Дәл осы сөйлемді сіздер енді қалай passive voice-қа айналдырасыздар. Ең бірінші не істейміз? Іс-әрекетті орындау жатесің. He, етістік is fixing. Бұл object бізде my car. Олай болса, object сөйлем басына шығарамыз. My car, одан кейін is, формула бойынша, одан кейін being керек. Сосын fix деген етістіктің үшінші формасы fixed болу керек. By him. Өте қарапайым. Тағы да бір мысал жасап көрейік. Мына жерде 3 қайық тұр. Яғни жігіттер, немесе ер адамдар қайықтарды тазалап жатыр. Ал енді осы сөйлемді біздер қалай present continuous жағында passive voice-қа айналдырамыз? Экранда ешқандай формула жоқ. Өздеріңіз жасап көріңіздер. Яғни қайықтар тазаланып жатыр. Яғни object бізде қайықтар. Осы қайықтар деген сөйлемді біздер не істеуіміз керек? Сөйлемнің басына шығарымыз керек. Олай болса, бізде дұрыс жауап болады. The boats, одан кейін формула бойынша are, себебі boats дегеніміз көпше түрдегі зат есім, бұл they болады. Are, одан кейін being кетті, таки, сосын cleaned. Яғни clean дегеніміз бізде ол дұрыс етістік болғаннан кейін оған жай ғана ed жалғап тұрмыз. The boats are being cleaned by the man. Өте қарапайым. Екінші, тағы бір мысал жасап көрейік. She's recording me. Ол мені қазір видеоға түсіріп жатыр. Яғни мені таспаға жазып жатыр. Яғни мен видеоға жазылып жатырмын деп қалай айтамыз? Мұндағы me'ді сөйлемнің басына шығарамыз. Видеоны паузаға қойсаңыздар болады. Өздеріңіз жазып алып, артынша менімен бірге тексеріңіздер. I, одан кейін am формула бойынша,
одан кейін being кетеді, сосын recording емес, recorded болу керек. I am being recorded by her болу тиіс. Жақсы. Енді тағы да өте маңызды нәрсе, қалған етістің пассив войс түрлерін жасалу жолдарын міндетті түрде қарап үйреніп алыңыздар. Мен бұны қайталаудан шаршамаймын. Себебі пассив войс ол тек бір ғана етістің шағымен шектелмейді. Басқа да етістің шақтарының пассив войстары бар. Олардың да барлығын біліп алуларыңыз керек. Сол кезде ғана сіздер толық пассив войсты үйренетін боласыздар. Ал қалған сабақтар менің YouTube каналымда тегін доступта тұр. Ал олай болса, Insights into Action үйренген білімді қолданысқа енгіземіз. Мұндағы экрандағы екі тапсырманы орындаңыздар. Бірінші тапсырманы Active Voice-қа, екінші тапсырманы Passive Voice-қа айналдырыңыздар. Тапсырманы міндетті түрде комментарийға жазыңыздар. Комментарийдан сіздердің тапсырманы қалай орындағандарыңызды тексеріп, бағасын беретін боламын.